Бүгін Шымкент қаласының әкімі Ерлан Айтаханов Дала Construction кезет кәсіпорының жұмыстарымен танысты. Темір-бетон бұйымдарын шығаратын зауыт бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында қарқынды жұмыс атқаруда. Қала әкімі кәсіпкерлерге мемлекет тарапынан көрсетіліп жатқан қолдаулар оң нәтиже беріп, кәсіпорындар жұмысы күн санап жанданып жатқанын атап өтті. Зауыт жұмыстарымен танысу барысында Ерлан Қуанышұлы Шымкентте шығарылатын құрылыс материалдары ең жоғары стандартқа сай болуы тиіс екенін айтты. Дала құрылыс инертті материалды өндіруден бастап және дайын өнімді құрылыс нысанына жеткізумен құрылысқа арналған бұйымдарды өндіруде заманауи тәсілді қолданатын кәсіпорындардың бірі бірегейі саналады. Шымкент қаласында орналасқан бетоннан жасалатқан бұйымдардың үлкен кәсіпорнының тұрмыз. Бүгін жаңа таңда бұл кәсіпорында 200-ге жуық адам жұмыс атқарады. Стабильно, ешқандай осы соңғы 6 жылда, 7 жылда. Бүгінгі таңда біздің бұйымдарға өте сұраныс жоғары. Жыл 12 ай жұмыс істейміз, ешқандай тоқтамаймыз. Мынау өнеркәсіптің алдындамыз десек болады. Уақытылы бәрі айлығын алады. Уақытылы біз бұйымдарымызды сапалы шығарып тұрамыз. Біздің бір артықшылығымыз басқа осындай бетонмен жұмыс істейтіндердің салыстырғанда бізде сапаның деңгейі жоғары, бағаның басқалардан қарағанда төмендігі және үшіншіден өте ыңғайлы үлкен цехтерде құйылады бұйымдар. Яғни ол ана құрылыс алаңдарында істелінбейді. Ол жерде өте көптеген факторлар бар, жаңағы зиян тиетін. Оған қатты үлкен техникалық жұмыстар атқармаса кейбір заттар сапасы шығып қалады. Ол енді мына күннің ыстығына байланысты, күннің суығына байланысты, күннің ыстығында мына бетоннан шыққан тез ылғал кетіп қалады, сондықтан өте көптеген трещина пайда болады. Ал енді қыстың кезінде ол суықтан қатып қалып, ол кейін қайтадан сол бетонды қайтадан бұзып зиян тигізеді. Ал енді қысқаша айтатын болсақ, мынау біздің облыстың тек қана Шымкент қаласы емес, облыс, Қызылорда облысы біздің бұйымдарды шығарған бұйымдарды Қырғызстан алады. Соның арқасында бізде енді жақсы жұмыс жүріп жатыр. Ал енді бізде пайдаланып жатқан өте көп сол бұйымдарды істеп жатқан құрал жабдығымыз ол Германиядан, Италиядан, Испаниядан және Сербиядан кеткен құрал жабдық. Оған өте үлкен көлемде инвестициялар құрылды. Дәл жоқ инвестициялардың көлемі 10 миллиардтан асады.